Алжир мемориалды мұражай кешенінде жазушы, мемлекет және қоғам қайраткері Жанайдар Садуақасовтың 125 жылдығына орай көрме өтті. Онда көрнекті тұлғаның өмірі мен қызметі жайында сыр шертетін кітаптар мен өнегелі мақалалары қойылды. Алаш қайраткері өз ұлтының ұлы мұратына жету жолында құрбан болған. Ол сауатсыздықпен күресіп, қазақ мектептері мен театр өнерінің дамуына үлес қосқан. Тарихшылар ел үшін көптеген жауапты істерді осы кісінің есімімен байланыстырады. Жанайдар Садуақасовтың кейбір жеке заттары мемориалды кешенде сақталуы мүмкін. Жанайдардың өзін, ағаның өзін киген желіктесі екен. Енді мынаны сіз киіңіз. Далаға шыққаныңызда, атта жүргеніңізде, суықта жүргеніңізде, кеудеңізге соқ тимесін деп соны берген екен. Менің бар көрген затым ол кісіден сол. Мынау маған бір қасиетті киім болды. Мұны ол кісі қайтыс болғаннан кейін үйінен алып өзіміздің үйге әкеп қойдым. Бала шағама айтып отырайын, өзім көріп отырайын.